Қаржы пирамидасына көбіне әйелдер алданады. Бұл туралы экономикалық тергеп-тексеру департаменттің мамандары хабарлады. Олардың сөзінше пирамида құрбандарының 70-80 пайызы нәзік жандылар. Салымшыларды бұл 70-80 пайызы әйел азаматтар құрайды. Оның ішінде ең көбі, көбінесе бақыт сапарғанович айтып өтті, мектеп мұғалімдері, медсестралар, медбикелер ең көбінесе сол әйел азаматтарын құрайды. 10 адамның 8-і, 7-сі әйел азаматтар. Жыл басынан бері қаржы пирамидаларына 690 адам алданып үлгерді. Ал былтырғы жылдың қорытындысы бойынша 960 адам пирамида құрбаны болған екен. Осы жылдың 6 айында 3 қылмыстық іс тіркеліп қозғалған. Оның біреуі өндіріспен аяқталып, екеуі өндірісте қазірде тергеу амалдары жүргізілуде. Ал өткен жылы 5 іс қылмыс қозғалған. Залал көлемі 2023 жылы 720 миллион теңге болса, 2024 жылы 432 миллион теңгені құрайды. Ал жыл басынан бері қаржылық пирамиданы жарнамалаған 450 веб-сайт пен әлеуметтік парақша боғатталды. Сондай-ақ WhatsApp және Telegram желілерінде 10 топ жүйесі жойылды. Лаура Бабас, Давран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.